Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Әдеттегідей бүгінгі сәрсенбінің сәтінде өздеріңізбен бірге телеарнамыздың тікелей эфирінде шындықпен бетпе-бет бағдарламасы, бағдарлама жүргізушісі мен Жандос Хамза. Ал біз бүгінгі бағдарламамызда аймағымыздағы облыстық, аудандық және республикалық маңызы бар жолдардың жөнделуі, сапасы тақырыбында әңгіме өрбітпекпіз. Ендеше осынау тақырыпқа қатысты қояр өздеріңіздің сауалдарыңыз немесе айтар қандай да бір уәждеріңіз болса, біз әдеттегідей 26-90-77 тікелей эфир телефоны арқылы күтеміз. Ендеше арнамыздан ауыспаңыздар және бүгінгі біздің студия қонағымызбен таныс болыңыздар. Бүгінгі біздің студиямыздың қонағы Батыс Қазақстан облыстық автомобиль жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы басшысының орынбасары Жақсығұлов Асқарбек Ғаділболатұлы болады. Асқарбек Ғаділболатұлы, шақыртуымызды қабыл алып, осындай қарбалас кезеңде уақыт тауып студияға келіп жатырғаныңызға мың да бір рахмет. Жалпы өзіңіз де білесіз, әр жыл сайын осынау жаз маусымы басталғанда біздер осынау жол тақырыбына бір айналып соқпайтынымыз өзіңізге де белгілі. Жалпы өткен жылда келгенсіз, биылғы жылы өткен жылмен салыстырғанда жолдардың жөнделуі жағдайына қандай да бір өзгерістер бар ма өңірімізде? Мақтанарлық. Әрине, жаңа жалпы атап өткенде облысымызда 6530 километр автомобиль жолдары бар. Жалпы соның ішінде жаңағы 5000 бұл қандай деңгейдегі? Жаңағы соның ішінде жаңағы 5137 километр бұл аудандық және облыстық маңызы бар автомобиль жолдары. Ал енді 1393 километр бұл республикалық маңызы бар автомобиль жолдары. Жаңа республикалық маңызы бар дегеніміз жаңа шекараға баратын жолдарымыз. Ол биылдыққа сол жаңағы республикалық жол бар, республикалық маңызы бар автомобиль жолдардың жөндеуіне жалпы солардың жөндеуіне республика бюджетінен 9 миллиард қаражат бөлінді, қарастырылып. Сол қаражатқа жаңағы жылдың аяғына дейін 100 километрдей жол жөнделу жоспарлануда. Жұмыстар бүгінгі күнде қазір басталды. Бұл жаңағы Орал-Тасқала бағытындағы автомобиль жолы дейміз. Бұл бағытқа жаңағы қайта жаңғырту жұмыстарына 5 миллиард жарым қаражат бөлініп, сол жолда 31 километр жол жөнделіп жоспарланып отыр. Келесі жаңа бағытымыз Чапаев-Жалпақтал-Казталовка және Ресей Федерациясының шекарасына дейін. Бұл жолда дейтін уже бірнеше жыл жөндеу жұмыстары жалғасып келе жатыр. Биыл бұл жолға 2 миллиардтан астам қаражат бөлінді. 18 километр жол жөнделу жоспарланып отыр жылдың аяғына дейін. Жұмыстар басталды биыл. Жаңағы өте көп сұраныстар нелер болып жатыр. Қай жерде біздер енді шақырым деп айтамыз. Ал енді нақты айтып өткенде биыл Жалпақталдың кірме жолының қиылысына дейін жетеді бұл жол жоспар бойынша. Жалпақтал ауылын. Тағы бір бағытымыз сол жаңа бағыттың жалғасы бұл Казталовка Жәнібек ары қарай Ресей Федерациясы шекарасы. Бұл жолға жаңа 800 миллиондай қаражат бөлініп отыр. Ол жақта да жұмыстар басталып, жаңа 11 километр жоспарлануда. Бұл жаңағы республикалық маңызы бар автомобиль жолдарды атап өткенде. Ал енді өзіміздің жаңағы жергілікті облыстық және аудандық маңызы бар автомобиль жолдарын атап өткенде, былтыр 2015 жылы біздер 5 миллиард жарым қаражат бөлініп, соған 116 километр жол жөндедік. Биыл осы бағыттарда жұмыстар жалғасуда 6 миллиардтан астам қаражат бөлініп тұр. Соның ішінде жаңа 4 миллиардымыз республикалық бюджеттен, 2 миллиардымыз облыстық бюджетімізден. Сол қаражатқа 120 километрдей жол жөнделу жоспарланып отыр. Яғни өткен жылмен салыстырмалы түрде қарағанда биыл ілгерілеушілік бар дейсіз. Бар. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, Орал Чапаев Жалпақтал бағытындағы тас жол деп. Жалпы бір екі күн төңірегінде облыс әкімі Алтай Көлгінов осы жолдардың жалпы жол құрылысының жұмыстарымен танысып қайтқан болатын. Соған байланысты арнайы бір бейне үзік дайындағанбыз. Алдымен соны тамашалап барсақ, кейіннен әңгімемізді жалғастыра жатармыз.
Бұдан әр аймақ басшысы Жалпақтал, Казталов, Жәнібек, Орда бағытындағы тас жолдарында жүріп жатқан жөндеу жұмыстарының қарқынымен танысты. Республикалық бюджеттен бөлінген қаржыға былтыр 30 шақырымдай жол жөнделген болса, биыл 18 шақырымдай жол күрделі жөндеуден өтеді деп жоспарланған. Жолдың жөнделу қарқыны жақсы. Республикалық бюджеттен тиісті қаражат бөлінді. Техника және адамдардың бәрі жұмылдырылған. Ең басты енді біздің міндетіміз соның сапасын қадағалау және осы біздің аудан тұрғындары сол мемлекеттің жасаған жұмысының игілігін сезіну керек. Жалпы биыл 230 шақырымдай жол күрделі жөндеуден өтеді деп жоспарланған. Соның 110 шақырымы республикалық маңызы бар тас жолдар, ал 120 шақырымы облыстық аудандық маңызы бар тас жолдар. Негізі бұл мәселені біз 2011 жылы қозғап едік. 2011 жылға дейін Чапайдан Жалпақталға бері тек қана 4 шақырым жылына километр асфальттауға қаражат бөлініп тұрған. Біз осы мәселені көтеріп, қазір соңғы жылдары осы 11 жылдан бері 20 шақырымға жеткіздік. Жыл сайын 20 шақырым істеліп келе жатыр. Биыл Құдай қаласа осы қалған 18 километр Жалпақталға дейін жол жетеді деп есептеп отырмыз. Мінекейіңіз, өзіңіз көріп тамашалағандай, жалпы биылғы жылы жол Жалпақтал, өзіңіз айтқандай, Жалпақталдың кіреберісіне шейін жетеді дедіңіз. Енді Жәнібек жағынан бермен қарай бағытта тағы да жол құрылысы басталды. Жалпы бұл екі жол құрылысы қашан бір-біріне қосылып, қашан аяқталып, қашан табысталу жоспарда бар? Енді жаңа айтылғандай, жыл сайын 20 километр деп жоспарланып отыр ғой, сөйтіп қаражатқа байланысты, бөлінуіне байланысты сол жұмыстар жалғаса береді. Ар жағынан бері қарай, бер жағынан ары қарай бұл мердігерлер ан жақтан мердігер, басқа мердігер бастап жұмыстарын бастап жатыр, бер жағынан жалғастырып жатыр жаңағы проекттер. Мұның бәрі сол жоспарлануда, бәрі қаражаттың бөлуіне байланысты. Нақты қашан тапсырылатыны, қашан аяқталатыны әзірге қазір айту қиындау болады. Бірақ дегенмен мына қалған соңғы жылдар жаңағы ақша нақты бөлініп сол жолға көңіл аударылып отыр. Яғни бұл болашақта Жәнібек ауданының орталығы мен Орал қаласын қатынайтын? Иә, бұл жоспар бойынша негізі жаңағы атап өткенде бүгінгі таңда үш аудан орталығы жаңағы облысымыз орталығымен асфальт жолмен қосылмаған. Бұл жаңағы Казталов, Жәнібек және Сайқын ауылдары. Сол осы жоба бойынша жаңа Казталов, сосын Жәнібек, сосын Бесен өнеге арқылы жаңа Сайқын Бөкей ордағы орталығын, Сайқын ауылын сол тас жолмен қосу жоспарда. Бұл бағытта жұмыстар тоқталмай жазыла береді. Жақсы, рахмет, түсінікті. Енді республикалық маңыздағы жол дегенде біздің тағы бір есімізге түсетіні бұл Орал Тасқала бағытындағы жол құрылысы. Қазіргі кезде ауқымды жұмыс жүргізіліп жатыр деп естідік. Жалпы бұл жол құрылысы қашан аяқталады? Қазіргі жұмыс жүргізілу деңгейі қандай осы туралы? Иә, бұл жол жаңа реконструкция дейміз ғой, жаңа күрделі жаңғырту жаңа. Жаңғырту. Иә, бұл нұрлы жол бағдарламасы бойынша жұмыстар жасалып отырған облысымыздағы жаңа. Бұл жоспар бойынша келесі жыл биыл және келесі жыл жоспарланған, келесі жыл бұл тапсырылысқа жоспарланып отыр. Түгел жазылды. Биылдыққа бұл жолда жаңағы атап өттім ғой, 31 километр жоспарлануда. 31 километр жөндеу жұмыстары. Бұл жаңағы Переметное ауылынан ары қарай. Бұл жаңағы екі участок жаңағы бөлінген. 4-ші километрден жаңағы қала шекарасынан 4-ші километр, қала шекарасынан 31-ші километрден, 31-ден 104-ке дейін жаңағы шекараға дейін Ресей Федерациясы. Енді біздің бұл әңгіме еткендеріміздің барлығы республикалық маңыздағы жолдар, ал енді облыстық және аудандық маңыздағы қандай жөндеу жұмыстары қазір? Жаңағы облысымыздағы жалпы жаңағы 5137 километр деп айттым, соның жаңағы былтыр 2015 жылы 116 километр жөнделсе, биыл жаңағы 120 километрде жөнделу жоспарланып, оған 6 миллиард ақша қарастырылды. Бұл жаңағы айтқанда бағыттар жаңағы Ақсай Шыңғырлау, Жымпиты Қаратөбе бағытында, Жаңғала, Чапаев Жаңғала бағытында, Орал Кирсанова жаңағы мына жерден Пионеровск мәселесі дейін. Сосын жаңағы Бұлдырты, Аңқаты Сарыөмір бағытында Шалқар несіне жаңағы сосын Бұлдырты кірме жолы. Жаңағы биылдыққа сол 120 километр жоспарланып отырық.
бұл орташа жөндеу жүргізіліп жатыр биылдан. Біздер былтыр 2015 жылы жаңа орташа жөндеу айтамыз ғой, холодный ресайклинг, жаңа салқын ресайклинг әдісімен бастап жұмыс жасадық. Бұның жаңағы жұмысын пайдасы біріншіден күрделі жөндеуге қарағанда тез және тиімді қаражат жағынан. Енді 2015 бұрын алты аудан орталығы қосылмай еді, жаңа қаражамылғы жолдармен Орал қаласымен. Соның ішінде осы соңғы екі жылдың ішінде Қаратөбе және Ақсай, Шыңғырлау және Жаңғала ауылдары жаңа Орал қаласымен облыстық центр, облыстық орталығымен қаражамылғы жолдармен қосылды. Бұл күрделі жөндеу жасалып қосылды. Ендігі мәселе де бұл жаңағы бар жолдарды, ескірген жолдарды жаңағы орташа жөндеумен өтіп жаңа әдіспен жасап жатырмыз. Түсінікті. Енді осы жұмыстардың арқасында жаңа өзіңіз айтқандай өңірімізге қарайтын 12 ауданның біраз аудандары жол төселді, қаламен қатынас орнап жатыр. Ал қазір ендігі күнде қай бағыттағы аудандарға жол жөндеу жұмыстар кезекте тұр? Иә, сол жаңағы ең басында атап өткендей жаңа үш аудан қалып тұр, қосылмай бүгінгі күні. Бұлар Жәнібек, жаңа Қасталып, Жәнібек және Бөкейорда аудандары. Бұл енді бұл ауылдар жаңа республикалық маңызы бар автомобиль жолдарда орналасқандықтан бұл республикада бюджеттен қаржыландырып жаңағы ұлттық компаниямыз Қазавтожол деңгейіндегі жолдар, солар жұмыстанып жатыр. Жаңа басында айтып өткендей сол жылма жыл ақша бөлініп оған көңіл аударып деген жаңағы жұмыстар жалғасуда. Сол ендігі мақсатта сол үш аудан қосу. Түсінікті. Енді келесі сұрағымыз бұл өте бір өзекті, осы жол жөндеу мәселесіне қатысты кезекте тұрған бір өте сауал десек, бұл осы жолдардың жөндеулі сапасы. Жалпы бұл төңірегінде не айтасыз? Жол сапасына жүргіншілер, жолаушылар тарапынан көп жағдайда сын айтылып жатыр. Кеше жөнделген жолдар бүгін жалпы бүлініп жатыр, жолдар сапасы жөнделеді деген сияқты. Ондай әңгімелер айтылады, әрине ол енді әр жүргізуші, әр адамның өзінің ойы болады. Жалпы атап өткенде жаңағы бізде мердігер келісімге келгенде әр өзінің істеген жұмысына үш жылдық гарантия береді. Қазіргі мердігерлеріміз оны дейтін соны біле отырып жаңағы біздер әрине бұл салынып жатқан, жөнделіп жатқан жағдайында қадағалау болады. Жаңағы сіздер біздің өзіміз жағынан және міндетті түрде техникалық қадағалау болады, жаңағы технадзорымыз болады. Одан қалса жаңағы батыс жол лабораториямыз жаңағы кесте бойынша әр жолға шығып оның бәрін жаңағы отбор материалдық дейді бәрін қарап. Енді мердігерлерімізге келгенде мердігерлеріміз келісімшартқа келгенде олар түсінеді жаңағы жөндеу барысында оны бүгін жаңа сапасыз материалдар қолдануға бас тартып отыр бүгінгі күнде. Неге десеңіз, ол қазір сапасыз материал қолдан ол жол ертең бұзылған жағдайда ол келесі жылдары жаңағы өз қаражатынан жөндеу жүргізуге мәжбүр болады. Ол жаңа енді ол мердігерлерімізге кәдімгі тиімсіз ол дейтін. Сондықтан қазір мердігерлеріміз келісімшарт келіп жөндеуге жұмыстарына келгенде өздері де қадағалайды. Жаңағы жұмыс барысында жаңағы материалдардың сапасын жақсы болуына. Рахмет, Асқар Қадылбайұлы, сөзіңіз аузыңызда. Біз қазір осы тақырыпқа тағы да ораламыз. Бағдарлама барысында алдымен бізге түсіп тұрған бір сауал бар екен телекөрерміз тарапынан, соны тыңдап алайық. Қайырлы кеш, сіз эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Сәлеметсіз ба? Қайырлы кеш. Сұрағыңызды қояйын. Бұл сұрақ деген сауалым бар еді. Ол мысалы мына Шыңғырлаудан өзенге қатынайтын бір сексен. Сауалыңызды қайталасаңыз. 80 километр бір жер бар. Сол жерде еш уақытта да жол болмайды. Ауылға көктем уақытында және ешқандай қатынас болмай қалады. Сол жайлы бірдеме айтып жіберсеңіз. Шыңғырлау ауданында қандай ауыл дедіңіз? Шыңғырлау облысы.
шұңғырлау болды. Иә, бұндай мәселе, бұл жол бар. Лудин ауылы. Бұл қай деңгейге жататын? Облыстық маңызы бар автомобиль жолы, шұңғырлау Лубин Кирибидовка 104 км. Бұл жол жаңағы кезінде Совет үкіметінде салынған уақыттан бері жаңағы күрделі, я болмаса орташа жөндеу бұл жолда көрмеген, ондай жұмыстар жүргізілмеген. Қазіргі таңда жаңағы сол жолда ойы нелер болып жатыр, жаңағы оған жобалау сметалық жаңағы құжаттама дайындап, сосын жағалай ары қарай сол жолдың жөндеуіне жаңағы қаражат сұрауға жоспарланып отыр биылдан бастап. Қазіргі таңда тек қана ол жолда ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі, бірақ ол жол жаңа айтқандай көп жылдан бері күрделі жөндеу, жаңа межір ремонтный срок кетейміз бәрі өтіп кеткен, көп жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген жол, жаңа ағымдағы жөндеумен тек соның қаражатымен тек жаңа жолдың пішіндеу қыру жұмыстары жүргізіледі. Бірақ ойымызда, болашақта ойымызда жаңағы бар, соның биылдан бастап ойымызда жаңағы қарастырып, ең біріншіден жаңағы атау өткім келеді, сол кісілерді жаңағы бізде қалай болады, жолды жөндеп жатқанда болады, мына жағынан неге бастамайды, мына жағынан неге бастамайды деген әңгімелер болады. Соны жаңағы пайдаланып, айтқым келетіні, жаңағы жолды барып қарап, тексеріп, обследование жасап, ең жаңағы нашар учаскелерін таңдап, және именно сол учаскелеріне жаңағы құжаттама әзірлеп, сол жұмыстарды жалғастыруға жоспарланып отыр. Жаңағы енді айтқандай, көп адамда жаңа жүргізушілер айтады, неге жолдың басынан бастамайды, аяғынан бастамайды, ортасынан келіп бастайды дейді де. Біздер сондықтан жаңағы болады, бұл жол бір жылда 100 км салу мүмкін емес. Сондықтан біздер соны зерттеп қарап, ең нашар жерлерін таңдап, сол жерден қалайда кедергі болмасын деп сол жерлерден бастаймыз. Рахмет, түсінікті. Енді жоғарыдағы тақырыбымызға оралатын болсақ, жолдардың сапасы жөнінде. Енді жол құрылысы толықтай аяқталып, сіздердің қарауларыңызға тапсырылмастан бұрын, онда құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатырған кезде сіздерде тексеріс өткізіп қадағалап отырамыз дедіңіздер. Арнайы жалпы мекемелер бар, иә, оның үстінен бақылаушы. Жалпы көп жағдайда біздің жолдың бөлінуіне не себеп болады, не түрткі? Шикізаттардың мысалға шыдас бермейтіндігі ма, сапасыздығы ма, әлде немесе ауа райының қолайсыздығы ма біздің аймақтағы? Әрине, енді ауа райының қолайсыздығы біздің облысымызда бар бұл енді. Жаңағыдай кейбір нелеріміз салыстырады, от жаңа оңтүстік жақтағы жолдарымыз қалай, мен жақтағы жолдарымыз. Енді бұл сұрақты қоюымның себебі елбасы бір жиында, мысалға дамыған елдерде, соның ішінде Еуропа елдерінде бұдан 50 жыл бұрын салынған жолдардың ешқандай да мұрты бұзылмай сол күйінде жатқанын тілге тиек етті. Ал біздегі 50 жыл емес, біздің жолдар неліктен 4-5 жылға шыдас бермейді деген сұрақ, мәселе. Мен жаңа атап өткенде бізде қазір енді шын айтқанда технологиямыз, салып отқан технологиямыз, олар дамып жаңа технологияларды салып отыр. Біздер жаңа сол жаңа технологияларды ең дейінді келе жатырмыз. Болашақта менің ойымда білемін, сол жаңа технологиялар келіп, жаңа материалдарды қолданып, жаңа әдістермен, жаңағы сол бір әдісі жаңа былтыр бастадық. Бұл жаңағы салқын ресайклинг дейміз, жаңа былтыр енгіздік осы облыстық жолдарымызда. Бұл бұдан бұрын мұндай әдіс қолданбаған. Облысымызда қолданбаған, әлемде бар ғой енді, көптен бар. Біздің облысымызда былтырдан бастап қолданып жатыр. Осы қай бағыттағы жолдар жөндеп жатсыздар? Бұл жаңағы орташа жөндеу, Ақсай шыңғырлау, жаңағы бұрынғы ескі асфальт бетонды жолдар ғой. Жымпиты Қаратөбе, жаңа Орал Кирсанова, биыл Шымпай Жанғала Сайқын бастаймыз осы шілде айында. Сосын жаңа бұлдырды, аңқатысар өмір, осы биыл жалғастырып отқан жұмыстарымыз, бұл былтыр басталған жұмыстар. Бұл жоспар бойынша жаңағы айтып өткенде бір жылдың ішінде жаңағы 100 км, 200 км бұл бір учаскеде өте қиын, қаражатына да байланысты, және жолдың жөндеудің өзінің процесі
Сондықтан бұл дейтін жаңағы 2015-ке, 2016-17-ке жоспарланып қойған. Сондықтан бұл сол былтыр басталған жолдарды жалғастырамыз. Сол кейбір жолдарымызды бітіреміз деп жоспарланып отырып, кейбір жаңа Оральск-Кирсаново деген автомобиль жолымыз былтыр басталды, бұл жалғастырамыз, келесі жыл қалған үшінші бөлімін аяқтаймыз деп жоспарланып отыр. Сол барысында жаңа айтқандай жаңа технологиялар келіп, жаңа біздер соны көріп, жаңағы ол біріншіден жаңа жазуға жөндеу уақыты бойынша тезірек те, сосын жаңа қаражат жөнінде арзандау орташа жөндейміз. Жақсы, түсінікті. Ендігі тағы бір мәселе осы жол құрылысына қатысты айтылатын, бұл техникалық категориясы дейміз. Мысалға, көп жағдайда Ақтөбе-Орал бағытындағы жолдардың ауқымы, көлемі кең, қарсы келіп қалған 2-3 машина еркін өтетіндей мүмкіндігі бар да, ал мысалға бүгінгі күнде құрылыс жүріп жатырған, мысалға Орал-Жалпақтал бағытындағы тас жолдың ауқымы тар деген сияқты әңгімелер айтылады. Бұл жалпы деңгейіне байланысты жолдың осындай арнайы техникалық категорияға бөліне ме? Әрине, әр жол өзінің техникалық категориясы бар. Бұл жаңағы айтқанда, бұл жұмыстар жаңағы құжаттаманы дайындаған, сметалық құжаттаманы дайындаған кезде зерттеледі. Бұл жаңа неге байланысты? Бұл жаңағы көлігіміздің қозғалысына байланысты жаңағы да интенсивность дейміз. Маңыздылығына байланысты. Сонда соның бәрі зерттеліп, оның бәрі дейтін жаңағы проектінің сметінің документация әзірлеген кезде дейтін қаралады. Бұның категориясы жаңа бір категория, енді жаңа қазіргі барғы категорияны келесі одан жоғары категорияға көшіру үшін әрине оны қаражаты да бөлек болады. Ол уже жаңғырту дейміз, жаңа Орал тасқала жөніндегі жаңа Орал жаңғырту дейміз, ол қосымша қаражат. Ол жаңағы зерттеу кезінде жаңағы машинаның көліктің қозғалысына байланысты, жаңа адамның қатысуына, маңыздылығына өте көп нәрселер бар. Оның бәрі зерттеліп, соның бәрі кіргізіледі соның ішіне. Және оның ішінде де қаражат, әрине қаражат. Рахмет, Асқарбек Ғаділболатұлы. Біздің шақыруымызды қабыл алып, жоғалды айтқандай қарбалас кезеңде уақыт тауып студияға келіп, ой бөлісіп жатырғаныңызға мың да бір рахмет. Біздің де осы жолға қатысты, маңызды мәселелерге қатысты қояр сауалымыз көбейді, өкінішке орай уақытымыз шектеулі. Құрметті телекөрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта Батыс Қазақстан облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы басшысының орынбасары Жақсығұлов Асқарбек Ғаділболатұлы болды. Келер сәрсенбіде сәтінде жолыққанша аман сау болыңыздар.